әдемі бір естелігіңіз болса. Ең бірінші кезекте маған сол Димаштың тамыры, өзінің сол нәр алған топырағын ұмытпайтыны әрқашан ұнайды. Менің бір есімдегі сәт, әрине балалық кезіндегі туған жер туралы айтқан әндері, ақ көгершін болса, ол бөлек нәрсе. Осы Айми Сингердің соңғы финалдық айналымы болғанда біз сол ең соңғы жеңімпазды анықтайтын сәтті тамашалау үшін сол Қытайдың Чаңша қаласына ұшып бардық, қазақстандық делегация болып, өнер қайраткерлері болып. Сонда сахнада Майкл Джексонның әндерінен музыкалық композиция жасап тұрып, Димаш сол композицияның режиссерда өзі болған екен. Сондағы мен Димаштың ойына таң қалдым, оның жүрегінің кеңдігіне таң қалдым. Сол арада әртүрлі ұлттың өкілдерінің балаларын сахнаға сол қаладан таптыртып шығарған, сол арқылы ол әлемге үн қатты. Маған сондай бір азаматтық ұстанымы, позиция сұнады сол арада. Яғни әлемді тек қана бейбітшілік сүйгіш жандар ғана болу керек, әлемде тек қана бейбітшілік, бірлік салтанат құру керек деген осындай бір ойы сол кездегі Димаштың маған қатты ой салды, мен сүйсіндім, тіпті көзіме де жас алдым. Осындай баланың бойынан осындай дүниелер қайдан шығып тұр деген кезде, әрине ол ең бірінші кезекте сол үйдегі атаның, әженің тәрбиесі, рухани құндылығы үйінде алған. Сондықтан міне әлі күнге дейін бізді таңдандырумен келе жатыр. Шын мәнінде біздің Димашымыз бұл өнер кеңістігіндегі, әлемдік музыка кеңістігіндегі құбылыс, реформатор. Сондықтан біз қаласақ та қаламасақ та осы алдымыздағы ғасырларда менің ұғымда өнертану да, әсіресе осы ән өнерінде сондай бір ұғым болады. Ол Димашқа дейінгі музыка өнері, Димаштан кейінгі музыкалық өнер деп. Бұндай ұғымдарды тек қана бойында құбылыс бар, бойында үлкен бір кәсіби шеберлігі бар тұлға ғана жасай алады. Сондықтан осындай біз тұлғамызбен мақтанамыз. Менің ұғымда Димаш әлі бізді таңдандырады, тамсандырады, әлі талай адамзаттың жан сарайына сондай бір өзінің тамаша туындыларын тарту етеді. Өткізбейді Мақпал ханым. Міне мен қолымда сіз әкелген Димаштың кәдімгідей Dirs деп фанат екені көрініп тұр. Мына жердегі жазуды білесіз бе, не жазылып тұрғанын? Бұл енді қытайша Димаштың аты. Димаш деп тұр, иә? Димаш енді олардың айтуларынша. Былай бола ма? Былай қарата келесіз. Осылай тұрсыз, иә? Мына жақта міне Димаштың суреті. Сіз бұның барлығын жинақтап жүресіз, солай ғой? Бұл Қытайдан келген. Жинақтағанда біз жаңаға Димаштың концерттері кезінде сол Дирстер бірігіп өзіміз префати жасаймыз, афтерпати жасаймыз, сол өзі жаңа бір-бірімізден сувенир алмасамыз, кәдесиялар бір-бірімізді сыйлаймыз, содан қалған. Мына USA, яғни Америка құрама штаты деп тұр, солай ғой? Америкадан келген Дирстердің жасағандары. Сіздердің арнайы чаттарыңыз бар ма сонда? Чат жетеді көп. Неше чатыңыз бар? Бізде мысалы осы Қазақстанның Дирстары бар, Астананың Дирстары бар, дүниежүзінің Дирстары бар, дауыс беретін чаттарымыз бар, көп чаттарымыз. Ал олай болса сол бір жанкүйерлікті көрсетіңізші. Бүгін Димаштың туған күні. Сондай бір тілек айтып, болмаса бір жанкүйерлік танытып жіберсеңіз. Димашқа қатысты ерекше айтқым келетін нәрсе, мен сол Димаштың қолынан гүл алған бақытты адамдардың бірімін, Дирстердің бірімін бақытты. Сондықтан енді бұл оқиға 2016 жылы болды. Димаш жаңаға Қытайға Сингерге бармай тұрған кезде, әлі дүниежүзінің атағы жайылмай тұрған кезде, 6 наурыз күні Азия паркке қызым екеуміз киноға бардық. Фойеде 4-5 бала тұр екен, жастар тұр екен. Соның іште менің көзіме Димаш оттай басылды. Сосын Димашты барып құшақтап, бетінен сүйіп, айналайын, сенің әндерін тыңдап жүрміз, үлкен рахмет саған деп, соның алдында ғана жаңағы Дайди Дәуәні халықаралық радиоға берілді деп естігем. Соны естідім, құтты болсын деп құттықтап, жаңа бетінен сүйіп, олдандайды күтпеген, сасып қалды, рахмет апай, рахмет деп. Сосын жаңағы жерде бетінен сүйіп, жақсы аман болайын, мамаңа, папаңа сәлем айт деп кеттім ғой. Қызым сұрайды, мама кім бұл? Курсастарының баласы ма деп. Мен айтам, Димаш қой ол деп. Сосын жаңа екеміз кетіп барамыз, Димаштың кім екенін түсіндіріп келедім. Бір кез артынан апай деген дауыс шықты. Жалт қарасақ, жаңа Димаштың қасында тұрған бала, қызым екемізге 2 талаппақ қыл алып кеп тұр өзі. Димаш беріп жүрді сіздерге деп. Менің ең сол 8 наурыздағы жаңа әйелдер күнін алған ең қымбат сыйлығым сол болды. Бұл сыйлық енді мен өлгенше есімнен кетпейтін шығар. Ең қымбат сыйлық мен үшін. Сөйтіп дәл сол кезден әлі біздің қанымызда, бойымызда Дирс деген ой жоқ, фанаттық деген ой жоқ.
Димашпен сол кезде фотоға түспептін ойыма келмепті. Кейіннен үйреніп жатырмыз оның барлығын. Димаштың арқасында көп нәрсені көріп жатырмыз енді. Димаштың арқасында міне бүгін асыл қазына ойынына да келіп тұрсыз. Сол үшін сол Димаштың атын сол үшін келіп отырмыз. Сондықтан енді Димаштайдың болашағы бұдан да жарқын болсын деймін, дені сау болсын деймін, ең бастысы ғұмыры ұзақ болсын деймін. Осы әні биікке өрлей берсін. Бұның әні осы біздің ақпан айында ғана өздеріңіз білесіздер Марсқа жетті аты. Енді одан аурыс бүкіл галактиканы шарлай берсін. Димашымыздың аты 1000 жылдыққа жете берсін. Сол үшін енді Димашымызға тек қана бақыт тілеймін, қуаныш тілеймін. Содан кейін осында біздің Димаш туралы алғаш шыққан кітап Оңайгүл Тұржанова деген біздің ақын апамыздың кітабы бар, Димаш деген. Осы кітапты сіздерге студияға сыйлыққа қалдырғым келеді. Димаштың атынан естелік ретінде. Ой, рахмет, міне керемет сыйлық болды. Бүгінгі туған күнде, Төлеу ханым. Өте керемет естеліктерді де айтып жатырмыз. Жанкүйерлері көбейе берсін Димаштың ойынға келгеніңізге рахмет. Бар екен жердің аты Марал деген, әр жерде еттім сайран кезіп жүріп. Әсене құрба құрдас зар илейді, тамаша қосни қорлан қос қыз көріп. Айхай жалған қосни қорлан, екеуі туған екен бір анадан. Жігіттің арманы жоқ, сүйген алған. Бәрекелді.